10 желтоқсан халықаралық эпилепсиямен күрес күні. Осыған орай, кең жүрек қоғамды қоры балалар үшін мерекелік кеш ұйымдастырды. Шараға 70-тен астам эпилепсияға шалдыққан балалар қонаққа шақырылып, оларға сыйлықтар табысталды. Мақсат – балалар көңілін көтеру, қоғамдық өмірге бейімдеу. Елімізде барлығы 51 мыңнан астам эпилепсияға шалдыққандар тіркелген. Оның ішінде 21 400-і кішкентай балалар. Кең жүрек қоғамдық қоры да осы мақсатта ашылды. Балаларға әлеуметтік және қаржылай көмек беру. Бұл ауру түріне шалдыққан балаларға мемлекеттен қолдау да аз емес. 2015 жылы неврологиялық стандартқа сәйкес эпилепсияға қарсы тегін берілетін дәрілер тізімі көбейді. Қоғамдық қордың ашылғанына көп уақыт бола қойған жоқ. Десе де тындырылған істері көп. Жылдан бері бізде месе бірге деген әлеуметтік проектіміз жұмыс жасап жатыр, жобамыз. Ол жоба аясында 300-500 адамның ішінде балалар көмек алды. Ол көмек тегін эго анализдерін өткізу және тегін қан құрамдағы концентрациясын тексеру. Алдағы жоспарларымыз көп, реабилитационный центр ашқымыз келеді. Кеңжүрек қоғамдық қорынан талай науқас кеңшілігін сезініп, көмегін алып жүр. Соның бірі 7 жасар Самия. Ол эпилепсия ауруының ең сирек кездесетін түрімен науқастанған. Анасының айтуынша, оның ауруы 3 айында анықталыпты. Нақты диагнозын қоя алмай, талай мемлекеттік кеңселердің табалдырғын тоздырыпты. Қазір ол ерекше күтімде, тамағын шет мемлекеттен арнайы тапсырыспен алдырады. Получается, нам диагностировали. Самияның жағдайы бүгінде күн санап тәуір болып келе жатыр. Осында қорлардың көмегімен біраз анализдерімізді тегін тапсырып жүрміз. Алғысымыз шексіз. Жеке клиникалық орталықтарда мұндай анализдер өте қымбатқа жасалатыны белгілі. Мерекелік шара аясында балаларға сыйлықтар мен тәттілер таратылды. Шара мақсаты да осыны көздейді. Бүлдіршіндер жүзіне аз да болса күлкі үйірлету. Өмірге келген әр бала бақытты болу керек дегенді ұран еткен қоғамдық қор қызметкерлері алдағы уақытта да осындай игі шараларын жалғастыра бермек. Лағат Арғынұлы, Мұраттай Жанов, Алматы телеарнасы.